Ayeke. Ayeke. Oh. Woxic had a great game. Zantares Solma? had a great game. Çok çok. Contribution from Calyx. Major closed it out. Woo! Енді Oh, I had no басталады. air for that one. I No, had that's nothing. I fine. had nothing. I That's ran fine. out. But he's right. And you said this in the green room. They're shooting hard. Yeah, they're Şey shooting niye really verilmiş? hard. I mean, Ha, some of the Jojo Bob situations, I işte. think it was the first gun round or something along those lines in the second Что half там? where they get the entry on bit, right? And they're in the 5v4 and they pretty much get rammed for free. But then they start overthinking a little bit. They want to go back to A, right? They get blocked. And then Calyx gets one more kill with the Mac 10. I think that was round saving pretty much for them. And even towards the end of that round, it still required a couple of good shots from the side of Internal Fire to close it out. And listen, if you're doing that, everything else matters way less. If you're just out-aiming your opponent and winning the duels, like, it makes everything else so much easier. I think this to me is kind of like deja vu to yesterday in the G2 game, because again it was that nuke map that they lost where they kind of said they lost control of the game, they got knocked off their game plan. I think that happened here. I think I felt like towards the end of the map that JL Birinci karta 1-0 oldu. and spams the smoke and tries to fall back. That felt like an overextension, like trying to do a lot for the push team. was good. The spam The was push bad. was good. The spam was too much. Yeah. But I think Eternal Fire put Лайк them in that басуға position, болады but екен ғой what did TikTokта Navi андай. also say happened after Иә, the иә, last бұл map жақта да against лайк G2? басуға We went болады. out, we talked, we got in the Бұл жақтың да huddle, we could see эфирін other топқа faces, көтеріп and we жіберейік clicked онда. right back They in. were already a map up at that point, though. Yesterday. Yeah, and I think also something that now comes into play is the veto, in a sense of, I think Navi didn't want to pick Nuke. I think they wanted to pick Mirage first, right? But then the Mirage ban, right? If that's a curveball for you, you don't feel comfortable immediately picking Ancient because you have no idea about anything, right? So you were like, what are we going to pick second? Nuke. Okay, let's just pick it first. Шықпай тұрып осы қарап отырмын ғой. Which was like fine for the most part. The T-side was fine until they lost, what was it, round 10, where it was like a couple of saved M4s and some pistols. Yeah. And then the Calyx clutch in the clutch next was round. huge. Those two back-to-back, it could have been a completely different first half for Navi. They could have had 7 rounds. The plus. Calyx clutch was the difference between 7-5 for Navi or 7-5 for Eternal Fire, really. So now it's, I think Eternal Fire loses Ancient no matter what. I mean, they would have lost Mirage as well, most likely. So you think reverse sweep on the... No, wait, you No, I'm just saying, like, yeah, exactly. I see, like, that's not the problem, but it's like now how it will affect Anubis is huge, like, for this series, right? Obviously, Eternal Fire, their best map. Yes, they lost to Navi when they played in the group stages, but we'll see what Major has cooked up for this one. Let's put a pin in the Anubis conversation, and it's a damn shame that Henry G isn't here to bask in the glory alongside Woxic with our United States Air Force aim high. Of course, it has to be Woxic. You know what? He was just a couple years too early, Henry, wasn't he? When he was saying, hey, this guy going to be really consistent. He's been super consistent this playoff so far. It just got done by the online era, all right? You know, we'll let Henry off the hook with that. Online really let him down. But the thing that when you're noting Woxic play now, he is confident in his moves. And that's the difference for me. He's not just throwing util, he's not just holding a line, he's confident in the type of fights he's looking for. We lost a lot of good players during the online/COVID era. Unfortunately, but yeah, absolutely stellar on the first map, right? And this is the worst case scenario sort of for Navi, right? I mean, obviously you're a map down, but also the players really delivering. You know, it's not some grind. It's like, yeah, they're playing really well, they're shooting hard, they're playing with confidence. There's, you know, some unfavorable duels they're also winning, so now you got the game in their hands. Eternal Fire жеңді. Navi жеңген жоқ. Fire did a good job of playing a little bit of Navi's own game against them, which is kind of what a lot of teams do right now, but they did a good job of pausing in mid-rounds. I really liked that and retooling of where they were headed. I thought that was cool. Now, look, my traditional sidekick's not here, so I found my sidekick's sidekick. You got Freya? No. Oh. No, Freya's part of a duo. I don't know if you know Yeah, that. you haven't heard about it? It's Frana. Fresh new duo. Okay. Yeah. But the sidekick of my sidekick is standing by. That's Hugo B. Byron for all of these playing at home. I'd like to consider myself your sidekick's kind of manager, maybe. Okay, all something right, like that. You know, that is much better. I would appreciate that, chat. But that's fine. I'm here, sidekicking for you one time, and we're talking about Anubis, are we not? Precisely, and I asked you to do me one simple thing, Hugo. I've done it. Just one simple thing. I'm a manager, Chad. I've got it. I'm a coach. I'm a manager. Why don't we bring up this PC screen and you can talk about it? I'll play the video. Now, the this was from Viridian, right? He's an Aussie bloke. I think he goes by another name too. MC, you can tell me. I think it's like Bowser or something. But this is to do with an Anubis game earlier in the tournament, as you can see, against the Mongols. And he's put a compilation together of Madja blocking this smoke, right? And this is a pretty common smoke. Lots of teams throw this smoke. Now, the reason I bring this up is not because I'm expecting this to happen in this game. It's just the level of detail that Madja and the boys are going to with their prep. But what do you also
also see almost every time, at least in the first couple of examples, when he blocks the smoke. No one from Mongols is even close. Not just that, but also Voxic is there with the op, right? Because in case of a T's fast peak, he's there with the op to punish that play, while Major just basically stands in the open to block the smoke. So, you know, if you're Blade, you're looking at this like, let's see if they try to do it again. If they do, we know where the op is almost automatically. If they have money for it, you can see it here by him doing that play, right? So that's really, you know, that sort of information is really powerful for Blade and Alexi to have. It goes both ways for sure. And I think Anubis now, as we head into this, I question what you were saying, Jason, right? Okay. Imagine the flame Techno was getting during this. Yeah, not being able to land the smoke. It's like, God, Can you just... how many times? That's what I was going to bring up, because I was casting that game and I remember it specifically. We realized at some extent, like, Mongols really didn't go to that bomb site. Yeah. So they never actually saw that lurk smoke was missing. So that just turned into so much information for the Eternal Fireside, where they're like, we blocked the lurk smoke, nobody's playing with it, nobody's home, nobody's here, and they always had information on the map because of it. Navi's not going to let you get away with that, even if you're blocking that yeah, smoke. that's true, right? And you're going to call them out on that now Yep. that you've seen them go for that type of a play. But I'm curious to see what they've cooked up, because they've picked this map, right? There's a real chance they could be, you know, 2-0 up in the series. Well, I guess Idar? I kind of have a question for you. For me, Idar. Even you a little bit as well. Well, a lot of it. I'm Idardi. Equal amount. I would say, because you guys have like the more in-game leader experience. You guys just played this team on this map in like triple overtime earlier in the event. 22-20, I think was the winning score. How do you go back in and prep for this match when you've obviously just basically played 2 maps worth of Counter-Strike against them on it? Like, where do you go? Because you obviously know each other's tendencies. You've experienced it inside the server. How much can you realistically change the way this match goes? I think first of all, you would have expected it to be the pick, right? Yeah. So you knew it was going to be coming. So you're going to look at things that were working for them and how you're going to be able to address and counter those. But you're also knowing, I hate the cliche of, oh, you're going to go in and play your own game. I don't think that's going to be the case. I think you're going to tailor some things that are going to work against Eternal Fire. But there are chances to find exploits against this team. So I think the study is going to help Na'Vi a lot. I think that data is going to help Na'Vi a lot. I actually think it's going to be a positive that the game went so deep. I don't think it's going to be a negative. I think Eternal Fire has the advantage there as well, because they were the ones who lost it the first time around too. Sure. Navi played the second semi last night, you know, like that ended up relatively late, a Less 3-mapper, Yeah. less prep time. So you're going to be focusing probably on some of the maps that you haven't played more so than on Anubis. We're going to use the prep from before for the most part. You buying into Yanko stocks that this could... To CS Psychology 101. Easy cut, no. What? No, the in-game trophy. Oh, of course. The Fluke Trophy. Think you've seen it all? With Faceit Watch's Point of View Selector, you can experience the game from any pro's perspective. Use the multi-view feature and customize the stream with up to 4 angles. Control what points you see while earning rewards. Drops are activated and lucky winners will receive Faceit points. And if you ever miss a match, VODs are now available. Get instant access to demos with multiple POVs and commentary. Watch it, control it, face it. You got a speeder. He's way over the limit. This dude is spinning. Calm down, little man. We got bigger fish to fry. What, we're just gonna let him go? We've got movement. You are late. Sorry, I had to get away from the team during prac. You've got the stuff, right? I have a few snap taps if you're interested. Say, you got any more of those jump throw A-listers lying around? You must be joking. Do you have any idea how difficult those are to find these days? Fuck it, I'll take some null bites. Give me a couple null. Яа сонымен бот мохлик сіз неге террорист болып шештіңіз?
Құдайға шүкір басында кредитім бар. Сол кредит жабу мақсатында осы террорист мамандығын таңдадым. Сіз бос уақытыңызда немен айналысасыз өзі? Бос уақытымда осы Қызылорда қаласында ITKB 28 мекен жайында портал деген керемет компьютер клуб бар. Осында достарыммен келіп, қырғын кәткілер кетеді осында. Бірыңғай компьютерден шықпаймын, компьютер ойнаймыз балдармен. Сол осы портал компьютеріне келуге сіздерді шақырамын. Сізге қайсы бленд ұнайды? А ма, әлде Б ма? Так, маған Dust картасында A бленд ұнайды. Өйткені B блендке шығу өте қиын. Тоннелден шыққан кезде зажимге түсіп қаласың, немесе окнодан снайпер періп жүреді. Сондықтан маған A бленд оңайырақ. Бүгін өзі кім ұтады? Eternal Fire ма, әлде NAVI ма? Жалпы бүгін NAVI ұтады. Түріктерді осылай блонерше шайнап тастайды. Я достар, бүгінгі матч қызықты болады деген ойдамын. Барлығыңызды эфирде күтеміз. Бүгін бізде қонақта болған бот Мохлик. Келесі жолы кімді шығарайық? Қызылорда қаласындағы 37 мықты компьютер бар киберклуб. Портал. Ерекше стильдегі интерьер. Керемет комьюнити. Төмен пинг. Ең бастысы қолжетімді баға. Бәрі осы жерде. Қызылорда қаласы ITKB 28 мекен жайында күтеміз. Портал GG. NAVI'дің үстінде донор не істеп тұр? Хей, террорист брат, қалайсың, амансың ба? Порталға қош келдің. Бүгін бізде NAVI менен Eternal Fire командаларының арасында матч болады. Сол матчта бірге отырып осы эфирде қарайық. Эфиріміздің қолдаушысы әрі себепкері бізде Ақжол братан және де Portal Киберклаб. Террорист брат, 2+1 пакетін қосып қойдым, 11-ге отыра берсем болады. Stopping at that, I think they're going for gold. I think they're going for the throats. I just find it so hard to believe that coming into this, you have NAVI out of the break. Well, before the break with London, there were 4 finals in a row. And you've got the spring finals, you've got EWC that they won over G2, you've got Cologne that was hard. Порталға аккаунтын қосып қойдың ба? Жоқ, осы қазір қосып отырмын. Не? Осы айтесіз. Болды. Their choice. It's like the veto has definitely frazzled them a little bit. The veto was probably the most interesting part, which is pretty rare to see in BO5s as well, especially when you look at Na'Vi and how safe they are on so many maps. But Mirage getting banned out, Eternal Fire rather play something uncomfortable for themselves than let Na'Vi excel on Mirage. So Anubis has to be where Na'Vi rewrite course on this T side especially. Starting to work on a little bit of spaces, JL. Silently creeping up towards the connected position. Жоқ, порталдың аккаунты YouTube'да, TikTok'та бар. Айеке, сіздің видеоңыз өшіп қалды дейм бе? Видеом өшіп қалды ма не? Curious with the molly in the hands of JL. Is this used for the gun? Never mind. I get my answer immediately. Zataras will have to back off, give this up. Curious if the singe or steps were heard. Now prying out a main. He just looked away. Bit was responsible for holding. Алып біз басталды той дейді, титрон. Бис. Oh my god, and A's free. A's open for the taking right now. Get in there quick. Тамаша, NAVI керемет бастап жатыр. What a sick pivot. Өз картасын. They were forcing that reaction right there. They wanted the A players to push, and now JL's just going to mop it up. Imagine the last one to find. I can't believe Wakadi, after he only just wins that fight, recommits to another one. He saw a second player. That's pretty out there. Yeah. Just the dual Berettas at range, though, because players, you know, we talk to Zyro. Oh, you're so good with the Julies. What do you do? It's like, Есеп бірден өл ойнатыр. NAVI'ге мадаш үшін. Pistols in the back of the head, notoriously already difficult.
Badger? Excuse me. He has a kit, Chad. He has a smoke, Chad. Let's stay low and slow. He goes a bit early, and wonderful. Won't let that happen. But I gotta say, if he waits a few more seconds, there's cause for concern. Well, that's the first pistol for Navi within the series, right? Correct. I asked that with a question mark in my voice, No, but you're right. there should have been a bit more It took me a second. behind it. I didn't want to just agree. No, that's I had fine. to go through the data, pour through it. So that forced reaction then. I mean, 3 pushing A main. Bit looks away just as Mercadia starts to push. And it results in just a complete brawl from mid-window out towards the canals. Second round, they have invested some MP9s and the 5.7. Just 2 smoke grenades. They better use that well. Maja has deployed it. Missed Molly towards the glyph position. Well, this is kind of the conversation that we were just having, right? I had you bring up that Reddit clip right there. And they're applying B pressure straight away. Now, sure, it's not with the lurk smoke, but they've actually swung out, they've taken some jewels, they've forced that utility out of the hand. So we'll see if it's something that plays in at all, what type of mind games there can be. And look, I'm not saying it will, I just thought it was an interesting little tidbit from that Mongols series earlier on in the competition. Soğuzu ifirge üzerindir o. I think even if it's not something we can talk about today, what it does show is the level of preparation, right? That's something even Alexi said after that win against G2 last night. He said, look, Eternal Fire, we know we're favorites, but they're going to come in prep. They're going to know what they're doing. They're going to know what we're doing. So I think that's an important factor to consider here for Na'Vi. Do they doubt themselves? Look at this, Magic calling as well. Puts himself. Does it so much. All alone. Birinchi kartani Eternal Fire alып qo'ydi do'stlar. Mineki Anubis kartasында biz Signal'le bir Navi komandasi alda kele жатыр. Бастады раундты. Ikkinchi raund. Ikkinchi raund turib şansı var. Sol жақта астында. Basa tutturasın. Biz spravda mı? Yeah. Yok. Push. Tamam. Mına yağından basıp oyunға koyuyorsun şey. CS2 PUBG арнайы функциялар бар өзі. Молодец, оң жақтан басып. In that type of a fashion, you'd be feeling flat for Navi, but they can keep the winning ways. They can force Eternal Fire into just a partial investment, some upgraded pistols, and this should be the round where Navi get to close things easily. You'd hope. You'd hope. Yeah, I mean, with Alexi B taking a Mag-10, I wonder if he's going to put himself in the action, trying to sniff out any potential stacks. But interestingly enough, they've gone for more of just a divide and conquer approach. A couple of Desert Eagles on either side of the map. And Tares takes a lick of damage from him, and they're not slowing down. Bit could clear. But there's a theme with those 2 rounds. Is this early B? Avjol, şükür özün qoysun. They're going to apply a lot of Жол pressure. тұрады, сквадрат. Мінекей сайтта. Есебейлер Айбеге шамал зажимать етіп жүру керек сол кезде. Мінекей айтып олшы бізде Нави командасы B сайтына өтті, план құрылды. Темплде адам бар ма? Қытадан Викалия келе жатыр. Сәтті істер қазір Калекс екеуі Темплдан келуі қажет. Бірақ меніңше сейв жасайтын сияқты. Не сейв жасайды? So this is where we get to see how the game plan is going to meet for either team. So what is the defense for Eternal Fire going to look like on the first rifle round? Тамаша, жалғыз Калекс ал. Don't think we'll be seeing an AWP come out into the first round unless he wants to. What's he going to have? It would probably be a glass cannon, right? 25. He's going to get a 2900. Actually. We'll wait and see. Осылайша бомбың жарылысынан кейін есеп 3-0. Навидің қысалда келе жатыр. Дидар, сен отсың ба? Әрине, мен отырмын, эфирдемін дәл қазір. Отырмын ғой. Порталдан конкурс қосып қойдың ғой, мә бағанадан бері қосып қойдың. Уақыт құртпай. Бірақ онда ол 120 минуттан 3 рет кіру керек қой оған. Біріне ғанда телефон, нет, аккаунтты жазираға ма кіргізіп қойып ше. Чтобы өзі эфирде отыра беру үшін де жетіп қойға болады екен негізі. They're going to get it in and no block this time.
But the difference as well is there's actually intention behind it, or a player there to puff up and take those early fights. So if you can establish that sign that Eternal Fire wanted to do. Я мінекей бізде екінші карта Anubis картасы. Anubis'ті бізде Eternal Fire командасы пиктетті. Өз пиктарында әзірге 3-0 жеңіліп келе жатыр. Бірақ енді оны түсінуге болады, себебі Anubis картасы террористтерге оңай. Wonderful'да осы картада тіптен ойнай алмайтын еді. Бұл жолы 4-1 болып келе жатыр екен. Имай 5-0. Өте керемет есеп. Менің ойымша бұл картаны негізінен NAVI алуы керек негізі. 5 карта көруіміз қажет қой негізі. 5 карта көріп, ертең понедельник жұмысқа ұйықтап қалу керек қой, короче, негізі ше. 5 картаны до конца көріп. Бармай ма? Жұмыс Сағат неше болып тұр қазір? Жұмыс, короче, жоқ қой, короче, жұмыс. Алексей Би. Мә, соңғы оқ тиіп кетті жылға, көрдің ба? Соны айтамын, соңғы оғымен алып кетті. Онда бұл үйме екеуі. Мен Моликті сайтқа тастадым. Бізде жаңа қарап ойнау керек емес үшін бір зашымен екеуін оқып кетті, тамаша. Зачы бола ма? Wonderful 1-2. Инфо бар. Зачы бола. Егер мандасы ойсыра жеңіп келе жатыр әзірге. Есеп 4-0. Біз картасында кім болып ойнаған жақсы көресің дейді. Катаматты ма? Негізі Anubis'та тыға оңай, себебі барлық раскидканы білем десем болады. Аға да шығып берем, бұға да шығып берем, мидқа да раскид арқылы шығып бере алам. Бірақ енді смок тұстап тұрып өліп қалатын болмаса, бұлай террорист болып ойнаған ұнайды өзіме. Мамандаластар қарап тұру керек дейсің ғой, сөйтіп сәл-пәл жаңағыдай қорғап, қолпаштап тұрса, негізі любой раскидіңді жасап берем ғой Anubis'та. Айтпақшы, көрермендеріміздің саны артып келе жатыр екен. Осы тұста сұрақ қойып өтсем, эфир 1080 качествода ашылып тұр ма? Качественный болып тұр ма видео? Бағанағыға қарағанда жауап бере кетсеңіздер. 1080 ашылып тұр екен дейді, мен тексеріп көрдім мына жақта. Керемет. Негізі көтергеніміз дұрыс болды. Норм дейді. Имей 3 килл бергісі келіп еді, бірақ өкініш көрек болмай қалды. Кеше ғана Куриный донер сұраған едім, бүгін уже NAVI'ді ұтып жатыр дейді. Мәссаған. Eternal Fire мықты негізі. Расымен осы турнирда өте керемет перформанс көрсетіп жатыр бұл команда. Менің ойымша жеңіске лайық командалардың бірі NAVI'да, Eternal Fire'да. Соның арқасында дәл қазір финалда отыр. Гранд финал осы екі команданың сомдауында кім жеңеді екен бірге қарайық. Меніңше Eternal Fire жеңу керек ау. Сіз террористсіз ғой, сіз террористсіз ғой деп. NAVI командасы террорист қой, сіз неге балаклава киіп алмай отырсыз? Жоқ, мен түрік алған қалақ болдым, короче. Онда мен NAVI'ға жақтасайын осы картада. Сөйтші. Балаклаваны киіп алайын онда. Киіп ал. Сүйкімді террористсің. Мен прямой эфирде отырмын, прямой эфирге балаклава киіп алсам қалай болады екен? Оның қандықтан бұл бізге нұр екен екен. Стрим зерттеп салам. It is also the mind game of like if they're throwing the smoke, maybe they're scaling Time quick to out. kill you blocking it, because that was a factor, right? You talked about on the couch, right? The orb covering. These are all questions that we now need to see answers for. Yeah, and you build on top of that as well the fact that he managed to get out jail side of that lurk smoke 90% of the time. Ал мінекей NAVI'ді қолдап балаклава киіп алдық.
it's going to lead them to some weird situations. Нави командасы дәл қазір енді террористер болып ойнап отыр. Балаклава киіп Навиді қолдап жіберейік, бірнеше раундтарды алсын, жеңсін дегендей. Because of it, and they did have the three-player setup because that's turned into. And the most frustrating thing is when they walk straight through the middle of it. Yeah. You know that one right there is where you really start to hate it. Don't want to be so exposed. You want to pick a side. Ки Оксик бізде мид позициясын қарап отыр, бірақ меніңше алдынан ешкім шыға қоймас бұл жігіттің. Алексей Би Иманың флешкасынан кейін қазір пик жасайтын болады. Wonderful'да мидті қарап қайта-қайта чек етіп отыр. Меніңше плен дәл қазір А сайтына қарай жақын. Жігіттер А сайтын ашып көретін секілді. Смоктан қателесті жігіттер. JL Каликстің барын білгендей дәл қазір Молик гранатасын лақтырып жатыр. Мид үшін талас болып жатыр негізі. Плент дәл қазір 7-ші нөмірлі ойыншы Wonderful'дың қолында. Каликсті позициясынан қуып дәл қазір А сайтына қарай шығып көретін секілді. Мид арқылы болсын. Бит қазір Адан пуш болып кетпесін деп күтіп отыр. Ал Викадия болса пуш жасағысы келіп жатыр расымен де. Бит оң жағыңа қарасай бит. Тұтам. Мен білмеймін ба PUBG'ді вообще. Битқа оң жағына қарау керек еді негізі. Екі коннектордан уайя, Хантарес жанып жүріп килл беріп кетті. Хантарес барынша қашып бара жатыр қазір. Қашпаса болмайды расымен де. Тиммейттерін күту керек, бірақ тиммейттер сейфке кеткен секілді. Я Хантарес те солардың қасына қосып, бізде сейфке кетіп бара жатыр. Қабақты түйіп алып, нағыз террористер ұқсап отырмыз. Білмеймін, енді дәл қазір NAVI командасы осы бір қолдаудан кейін жеңіске жететін секілді. Eternal Fire'ды қолдап отқан Айдостың мазасы жоқ, себебі командасы жеңіліп жатыр. Ай, жеңілсең ұзайдау, братан. Қазір көп болмасын айырып. Көп болмағанда сен киіп аласың ба, балаклава? Де. Мына балаклава қозғалып кете береді, сөйлейін десем, аузым жауып қалып жатыр. Сізді сабақтан көп қалады дейді ғой, қалам да қол. Сізді жұмыстан көп қалады дейді ғой. Мен жұмыс істемеймін ғой, мен бездельникпін ғой. Алексей Би әлі best of 5 ұтпаған ба не? Ұтпаған ә? Алексей Би, я, ұтпаған? Сондай жазып отыр, сондай деп. Балаклаваны жыртып тастайтыны бар енді. Яғни кезекті раундымыз басталды. Есеп 5-1. 7-ші раундта дәл қазір 3 ойыншы Б сайтын қорғауға бара жатыр. Eternal Fire командасының авапера, яғни снайпері Оксик дәл қазір Б-мейн арқылы өтіп имені тауып алды да АВП қаруымен хедшот қадап жіберді. Викадия да А сайтынан, яғни А-мейннен шығып жатыр екен. Мына жақта өте агрессивті ойын көрсетіп, және де бір килл бере кетті. JL разменде. Енді 3-4 қалған Навилар дәл қазір Алексей Би Темпл позициясына өтіп кетті. Каликс ол туралы білмейді. Осылайша дәл қазір Б сайтын ашып көретін болады. Мінекей Алексей Би бір ойыншыны байқады, килл берді, өте керемет. Сайттағы ойыншыны іздемей, арттан қысып жатыр. Себебі коннектордағы ойыншыны өзінің тиммейттері дәл қазір арттан келуі мүмкін. Спимейндағыларды өттіруге шансы бола екен, болмай екен. Сізге белгісіз мажыр, бірақ та
мына жерде коннекторден әлі де тірі болып отыр. Wonderful байқады, бірақ тигізе алмады өкінішке орай. Мәссаған, мына граната қалай ешкімге тимеді? Дәл JL'дің аяғының астына тиіп тұр. Wonderful мен біз Алекс би қалды. 3-2 клатч бола ма? Негізі жаңа бір плентте әп-әдемі қойып тастады бұл жігіттер. Соңына дейін шыдау керек. Мінекей Алекс би -1. Wonderful -1. Жалғыз Фоксик. Ай, Оксик сейфке кетті. Қашып беріліп баратыр. АВП қаруы керек болып қалды ғой, короче. Ол жайлы инфо бар. Оксикті барынша байт істетіп жатыр мына жерде. Оксик байт. Ай, байт тасталып қалды. Заскамили мамонта. Командасы Ануис атасын ойсырата жеңетін сияқты ғой. TikTok ашылмаған соң настроение түсіп кетті. Настроение носкиге де түсіп кеткені бар енді. Заскамили Оксика дейді. Кіріп көрдің ба андай немен, порталдың несімен ше? TikTok студияға. Әзір кірген жоқпын, бірақ сізде достық жоқ деп шығарады. 120 минут өту керек. Өтіріктен кіріп көрді. Өтіріктен дейтін бар ғой. Өтірікті. Оксик, соксик дейді. Keeping the pressure on, but as you say, they're looking for those extremities, Shad. They're looking for the sight hits. Bit is such a. Порталда прямой эфир болып отыр ма дейді. Жоқ, болып жатқан жоқ. Анадай простой не болып отыр, короче, телефоннан кіретін ше. Комптан эфир жүргізіп отырған жоқпыз. Мына балаклава басты қысып тастады. Бала тілі Балтика. Лепатика. Мажыр бір ғана ойыншыны өлтіре алды. Джел разменде. Ойя, не дейді Тұрыңғыра дейтарды. Көріп отырсыңдар ма? Көрген ғой жаңа. Сүйгімді террористтен сериал түсіріп отыр. Бұл навикті түсірді. Прямой эфирге кірш. TikTok'та. Порталға. Кірсе. Кірдің ба? Кірдім. Eternal fire with shots to build back into this map. Remember, it's CT side Anubis, folks. What's say a reasonable half, Chad? What's say a winnable half on the CT side? Yeah, Айдос ағаңды бір шошытып алдық. Ал мына жақта Eternal Fire командасын NAVI'ді бір шошытып алған сәтін көріп отырмыз. Есеп 2-6, 9-шы раундымыз дәл қазір. Опа. Алексей би ғой сөйлеп жатқан. Wonderful. Мәссаған Каликсті атып жарты жанын азайтып кетті. Базар жоқ. Ема смоуг арасынан килл іздеп жатыр, бірақ Хантарес есесіне Алексей биді өлтірген екен. Жаңағы бір раундқа кол айтқан Алексей би өзі раундтан бірінші болып шығып кетті. Белучи деген сендер ма балдар дейді. Бала тілі Балтика десе біреу ау деп жазып жіберді. Бала тілі Балтика десе Балтика болып тұр. I'm sure that first map has definitely kind of impacted the control of your emotions when you get into map 2. When things start going a little wrong, it's going to be harder to control. Стиль таза Қызылорда болуатсыңдар ғой дейді. Бала тілі Балтика қайда барса да Балтика екен дейді. Ақжол айтады, Ақжол.
So they give it a look. Ажыл видео қалай шықты көрдің ба? The reason I asked that question is because the fact that Navi have been Ажыл winning, the брат. loss bonus is only 1900. I think they just want to be on the same page of money. It's not going to help you at the T side if Балтика, you're doing these Балтика өзіміздің тоқтат. Не? Менде де балаклава жатыр дейді. И осы жиже. And that's not the start you want. Gets the swing out of Maja and he's going to shoot. Минус 2 біз айтып, плентті құрып тастап, клатч болам екен көреміз. Сантарис бұл жерде лоух па? Оксикте жүзіп бөген. Зорда 90% таныстарында үйінде қалап ба. Ме? Екі бір қалыпты дәл осы кезде. Темплда байлау керек. Темплда. Тамаша минус 1. Газбокс иққал керемет. Тамаша клатч. Навидің 5 ойыншысы да клатчқа жақсы қалып жатыр негізі. Кеше осы есел басталғалы. Джейлдің кеше Team Spirit'ке жасаған клатчы бар тамаша 3-1. Джейл кеше G2-ге қарсы 2-ге клатчысы. Эмоция қаяқта емарит. Эмоцияның бәрін TikTok студио банға жіберіп алып тастады жиже. Эмоция. Тақтақта жоқ, короче. Эмоцияны кеп сен берші. Екінші картка ма мынау дейді. Екінші карта. Бірінші карта түріктер жеңді. Екінші картаны біз осы жерде көріп жатырмыз. Жігіттер 12 сағасыздер оңайды. Зюзя, айдасаға надай болып тұрға, короче. Заставь меня сиять, дядя болып тұрға, короче, айдасы. Мен микрофонды өшіріп алып болған, эмоция көрсетіп едім. Бәсе айдасқа сөйлеп отырмын, дым естімейді ше. Қуасың. Микрофонды өшіріп алып болған. Қой жүргізіп отырмын, ойнап тұр еше. Ютубта запись қалады, қызғырмаймыз. TikTok қызғыртшы. Сол TikTok қызық еді. Ондай бар енді. Енді көрермендерді сыйлап, соңына дейін жүргізіп тастау керек енді. Бізді сыйлап бұларда кіріп отыр, расымен шықпай 26 көрерменіміз. Оның біреуі мама, біреу маманың телефоны, біреу папаның телефоны десе. Рыбалкада консерві жеп отқаным бар енді дейді. Қой, аккаунт керек па дейді. Прямойға шығатын аккаунт бар ма? Просто TikTokқа шықсақ болды бізге. Прямой эфирге шығатын аккаунт. Андай несі керек бірақ. Компьютер, атнет, ойбай, лайв студио қосылып тұрған аккаунт керек. Кәдімгі прямой эфир бізде қосылып тұр ғой телефоннан. Бізге андай комптан қосылатыны керек. Portal'ın TikTok'u live студияға қосылмаған ғой, короче. Live студияға доступы бар ма, достар? TikTok күтіп отсам дейді. Сол банға кетіп қалды ғой TikTok. Айя, Джейл! Джейл, не дейді құрсын? Үшінші ойыншыны байқады. Давай, Джейл, эйс. Эйс, давай, эйс. Джейл. Айсберг істелмей қалды. Айсбергтен шығып кеттім мен. Мен Русиям, если что, дейді. О, Русике? Банға кетіп қалдық қой Русике? Русия қайттан дейді. Паролін білмей. What's your choice, right? Because you only got 1400 going into this one, you only get 1900 going into the next. Either way, you don't have a round that resembles anything threatening. So I get the double force. It's just about what is the result off of Жүзде кіресің ба? Дискордқа кірші қосылшы. Жүзде Дискордқа кірсе микрофоның бар ма? Иә. Сен, мен, Дидар алтауымыз жетеуі жүрді. Тарон, маскада кім ол, брат дейді. Не ғой? Біреу, мен, Дидар.
мен біреу. Екіншісі Айдос, Айеке. Вебка жоқ менде. Жо, нормально, даусың естіліп тұрса болды ғой. Дауыс. Сөйлей бер, даусымен кіре бер. Смел. He finds himself as part of this mid-pack, bit lining up temple smoke. This might be quick. As soon as this plumes. Самат, у меня есть. Бәсе, брат, қайсы кім екенін ажырата алмай қалдық қой. Алекс, тебе өлтірсейші? Далбай, о. Тек наймен, андай бастан, Бикадя. Через компьютер не выходил. Сол ғой, короче, бізге компьютер арқылы шыққан керек те, өйткені доступ береді да компьютерге. Доступы бар аккаунт керек. Жәсі, тиктокты ашып аламын, әшке қарап отыр дейді. Сосын бар, көңіл кейін көтеріледі мен. He repushes and gets another kill on 1 health, a singular point. Alexi, Can't believe what he's seeing. hands on the steering wheel. Let's see. I feel like Alexi should have had that kill with how blind he was. Alexi was the first one in, right? Either way, it don't matter. We're back to the exact same type of buy, and Eternal Fire are finding confidence late within the piece. Zantara is just waltzing out B main, taking a jewel, saying, "Hey, boss man, sector clear. Don't worry about this side of the map." Дискордта 3 адам болып отырған кезде не дауыс берілмейді. Звук берілмей қалады. Қоя? Енді Дискордқа не нитро сатып алмағам. Glad Alexi's not playing here. He's letting his team actually get space in the side. He doesn't want to swing and give away that heaven kill, but that leaves it open. Видно то, что я пишу. Самат. Шығып тұр. Кім кіреді, Дидар, Айеке. Ешкім кірмейді. Бірінші ауысым аяқталды, өйстіп. Навидің что-то настроениесі жоқ қой. Настроениесі нәскеге дейін түсіп кетті. Ойбай. Артында тикток банға етіп қойып. Әшінде бір тезгінес неді ғой, апелляция. Добызық балдар. Болды. Дидар. Ау. Апелляция тез бітетін еді ғой деймін. Сол. Білмеймін, что-то не өткен. Навидің үстінде донор не істеп тұр? Хей, террорист брат, қалайсың, амансың ба? Порталға қош келдің. Бүгін бізде NAVI менен Eternal Fire командаларының арасында матч болады. Сол матчты бірге отырып осы эфирде қарайық. Эфиріміздің қолдаушысы әрі себепкері бізде Ақжол братан және де Portal Киберклаб. Террорист брат, 2+1 пакетін қосып қойдым, 11-ге отыра берсем болады. Мохлик, сіз неге террорист болып шештіңіз? Құдайға шүкір, басында кредитім бар. Сол кредит жабу мақсатында осы террорист мамандығын таңдадым. Сіз бос уақытыңызда немен айналысасыз өзі? Бос уақытымда осы Қызылорда қаласында ITKB 28 мекен жайында Портал деген керемет компьютер клуб бар. Осында достарыммен келіп, қырғын кәттікілер кетеді осында. Бірыңғай компьютерден шықпаймын, компьютер ойнаймыз балдармен. Сол осы Портал компьютеріне келуге сіздерді шақырамын. Сізге қайсы бленд ұнайды? А ма, әлде Б ма? Так, маған Dust картасында A бленд ұнайды. Өйткені Б блендке шығу өте қиын. Тоннелден шыққан кезде зажимге түсіп қалсын, немесе окнодан снайпер періп жүреді. Сондықтан маған A бленд оңайырақ. Бүгін өзі кім ұтады? Eternal Fire ма, әлде NAVI ма? Жалпы бүгін NAVI ұтады. Түріктерді осылай донерше шайнап тастайды. Достар, бүгінгі матч қызықты болады деген ойдамын. Барлығыңызды эфирде күтеміз. Бүгін бізде қонақта болған бот Мохлик. Келесі жолы кімді шығарайық?
Қызылорда қаласындағы 37 мықты компьютері бар киберклуб. Портал, ерекше стильдегі интерьер, керемет комьюнити, төмен пинг, ең бастысы қолжетімді баға. Бәрі осы жерде. Қызылорда қаласы ITKB 28 мекен жайында күтеміз. Портал GG. Жота ма еке? Что там, басталды ма? 5 секунд қалды ғой. Басталғалы жатыр. Имсфик. The energy was high for NAVI as they found themselves 6-1 up on their T side, even 7-2, but closing it down into a 7-5 scoreline. Eternal Fire have given themselves enough to work with into our second half of our second map of this grand final. ESL Pro League Season 20, I got Chatty B and Hugo B. A big fan of the T-side dual Reddit. Бала тілі Балтика TikTok'ға жазып жібердім. Че там? TikTok лайф бар доступпен бірге дейді. Братан, неге жаза аласың ба TikTok'қа? Ашайықшы құрсын. TikTok ашайықшы, достар сөйтейікші. TikTok ашайық тазасы. YouTube тұра берді. YouTube'дан көргісі келетіндер. Тұра берді просто TikTok'қа шығу көрсің. Формат доступ кімде бар доступ? TikTok студиясымен кіріп. Мобильный жарамайды. Общий счет жалпы карталар бойынша 1-0. Бірінші карта бізден екі картасы NAVI'дің пигін. Түріктер жеңіп кетті, ал түріктердің пигі Анубисті NAVI командасы алда келе жатыр. Ақырып отырып істейік. Дидарға. Қарап отырмын, мен ответ бердім. Кіріп қараң, аяке дейді. Ел, жез отыр. Қайда Дидар? Жаздым ғой мен. Мал күтсің, ішіміз күтті ма? YouTube деген. Отыр ғой, короче. Кеше шетелден адамдар кірді ғой кәдімгі. Украинадан, Сербиядан, Түркиядан. Есеп 8-5, түріктерде шансы бар. Оның үсте Дидар екеуміз мас киіп қосылып отырмыз. Түріктер 7 адам ойнап отырмыз ба айтқанда. Име лоқ болып қалды өте. И сайтына қашып кетті Алексей Би. Пинг болды, короче, түріктер. Precisely, if EF lose, that is extremely damning for their chances in this map. It's going to be 10 on the board for NAVI. First rifle round gone. If it's not a threatening round, if the bomb doesn't go down, then the follow-up is going to be Meek as well. So this is where it's to plant the flag and decide if they're going to be a threat in map number 2. Their choice. Ancient up next. Unknown territory. Exciting. I think Yanko was talking about the Sky Esports where they played it against Mongols. Now that wasn't that long ago, but it's still a map that they banned 99% of the time. And how do you feel about NAVI? Айеке, қазір сізге барып аккаунт қосып берем. Сол аккаунтқа кіре берсеңші TikTok'қа. Мен наяқтан тағы бірақ 2 аккаунтта болдым, короче. Кәс. Не қоя? Сізге барып. Жарайды ғой, короче. Бағанағы настройка тұрады ғой. Все болды. Тема. The whole team really actually having a very passive approach, letting those smokes fade. This resulted in one player cheating off of B. So light mid pressure, smoke volley combo to try and clear out the sidelines and the close corridors. A flash to maybe show there's a little bit more pressure than intended. So that'll allow Zentaris to clear out the right side. He gets it for free. JL with the spam from camera through the smoke. Tells the F that it's a bit more of a passive stance, but as he drops out, this is a B split. And there's only one defender on B. This is all on Emma. See what Emma's got, what he can cook up.
smoke of his own, trying to delay the dark presence so he can swing into this. Jail spam comes through, but he's handled that one gracefully. The first bullet on the traces of Maja. Bomb planted, Imet alive and kicking. Rotations come through. Wakadia takes a lick. Centaurus, an important headshot. Brings us back into a 4v4. Imet calls jail clear. Smoke fades, still gets one. Woxic on dark, has Calyx alongside with him. Bomb ticking, but not planted for them. But they have got angles. Bit gonna get caught out again. Looks away. Woxic delivers. Woxic continues to deliver. Wonderful. What's he got? No kit, I'll tell you that much. Despite the low HP. Time on their side, the Turkish side securing their sixth and less. Wonderful, picks up the kit. Oh, he may have had time, but now it's going to be so close. I don't think he had time. He didn't realize he picked it up last possible second, but even then, he was still far off that sight. Gonna have to leave it to the demo review. I mean, it's so stressful. I assume, Chad, in pro comms, people know where the kit is, right? People are saying, on my body, dark pillar, or can it get lost as well? I think the thing is, the focus at that point in time is just on finding those kills. So someone would have said a kit is dropped, but to specifically pinpoint that position right there, it's going to be a bit tough to do. What was most concerning is it didn't feel like there was a flow to the retake from NAVI, being told by the way that Big gets caught out from that swing. Who's watching what? It looked really disjointed. And also, on a similar argument, Eternal Fire, random timing swings, it felt like out of dark. Xantares peaks, boom, kills a temple player. Woxic, same thing 10 seconds later. They just completely caught NAVI, trying to set up, expecting a little bit of respect, but it's a play Eternal Fire have to make. They can't get boxed in to dark there. It did feel like we were getting a bit more flavor of aggression from Eternal Fire. Осының жиги TikTok аккаунт таптық. Қазір кіретін боламыз. Xantares pushing out B. They started to become happy to take these fights. And I think that's one of the things you need to tell yourself if you're this team. Hey, we can punch just as hard, and we need to be cocky in moments. If we do what they expect, they know how to play against well-structured CS. That might be as well what we're hearing from Alexi within the first half. Hey boys, we need to be creative if we want to win this game. Creativity, the key. At least that's what we heard from Alexi B. I'll do anything here. Hold a gap if you get one, but smoked out of con completely. Bit forced to use his smoke. Got to be feeling pretty rough right now. 1 and 11 for Bit as an A main anchor, but getting very minimal support at this point in time. So Eternal Fire spread on a default, keeping the pressure up, keeping Na'Vi guessing. It's going to be Na'Vi looking to make that move. In fact, do we have a 1-2 setup, or do we have a fight for? Қазір TikToktан стрим ашамыз guys, достар. Wonderful's going for it right now. Pre-aim is there. He hasn't got nades to block this. Yeah, it's actually already feeling uncomfortable for B players, isn't it? With the third player cheating over. Alexi brings a smoke with him. That's big. Oh, Xantares spotted out, playing a dangerous game here. The swing through, Imet. Crikey. Flattened by Xantares. I can't even blame him for hunting that kill. He had the support, had in the past tense, because Xantares is here and present. Good flash, good swing. Bit's going to find his second, but is it enough to hold on to this side? They can pivot back now. Alexi's gone down and out of position on NAVI. It might just have to be the save. 2v4 absolutely obliterated by Xantares in the connector. Triple kill, just like that. Just holding angles, and they swing in, and he won bullets. Woxic's even hunting these kills. There is no safety. Bot mogelijk. But they're back in the game now. The 2 saved rifles are going to be the biggest issue. I thought it was about to be 1 saved rifle. Bot mogelijk. Could still be, because they know it's now called off by Na'Vi. Woxic just ensures he doesn't give a kill away early. If they really want, they can risk it, but at the same time, Eternal Fire would probably like money. Yeah, for sure. Wakadia, you might want to throw at it, right? Because he only has that MAC-10 in hand, but everybody else, hold on to your AK-47. They found him a gun, I think, on the site. There was a rifle. That'd be 9. No. Okay, well, might be a little bit too far away to try and make this play now, Wakadia. Just send it, see what happens, but yeah, you're right. So it's going to have to be a save for NAVI around the 2 saved guns. Unless they want to do something absolutely mental and like drop Famuses. I don't think that would be advised. You still have a chance to be threatening in this round with the guns. Real. Next round we're looking at 2400 as the loss bonus, so they can definitely get a buy going. Na'Vi are getting sweaty right now. Eternal Fire heating up.
Сол табылмады. Әйтпесе істеуге болатын еді. Бірека, мен тиктокқа кірдім достар. Эфирдесіз ба тиктокта? Эфирде міне. Әзірге адам кіріп жатыр ма? Кіріп жатқан жоқ ау. Аша есет 9-да 7 болды. Жеткендей түрік бауырларымыз жалғыз Алексей қалды 4-1. Винстейт қолдан өспек. Нави үшін рекорд болған сияқты бұл жерде. And you're not expecting a double nade that late. You're expecting players CP. pulled up, pushed up, tucked in. Seviyorsa ма? Just spotted, never mind ready with 2 HEs. That was Меніңше such a lovely сейфке қашып detail all баратыр. around. Тығылатын жер іздеу керек. It results in a Дәл қазір. clean conversion. It's Magic that goes down. And a very frustrating way to lose that TikTok'та әзірге 70 лайк болып, бір адам кіріп отыр ау деймін тек. because you're thinking, okay, there's a few aggressive gambits that we could go for. A main or B main pushes pretty commonplace. A main you definitely need to flash. B. Я шамалы өтеді ғой, эфирді кімге көрсетейін, кімге көрсетпейін деген секілді ғой. Иә. Рейстің темасын бағларға үйренбеген атқан топ жамасы. If Eternal Fire win this round, they've come back from 9-5 to potentially take the lead as NAVI will be forced to eco. They are right there, chomping at the bit. Trying to ride the wave. On either side of the server. Айеке, негізі TikTok лайфқа біраз контент түсіріп, ше. Сол жаққа подписчик жинай берейік, негізі резерв аккаунт ретінде расымен де екі аккаунттың өзі аздық етіп қалып жатыр, байқап отырмыз. 3 аккаунт негізі. Сол ғой я. Портал бәрін қосып қойып қосымшаға. YouTube'қа біздің TikTok аккаунттарды жазып жібересің бе дейдер? Қалай басын? Қандай екен? 2 адам кірді, 3 адам, 2 адам кірді маған. Есеп 9-да 8. Түріктерге осы карта жеңсе әрі шанс өте көп болады. Неге жеңілмеу керек Сантарес пик. Түрікке 3 қалыптыр. Нави ойыншылар жел алда қып қалыпты. Болса теңестіреді. Тамақа Сантарес. Силдар бәрін шетелі көрсетіп жатыр, бірақ Сантаресте ваңғырды ябытпен камерадан арыз жағынан көріп қалып беріп жерді. Wonderful. 3-2 қалыпты. Plan Calix біз айтына құруда. Барынша уақытқа ойнаса да, ойнамаса да, меніңше Нави ойыншылары сейф жасайтын сияқты. Emma with a little trick to find the opening onto Maja, but it didn't really account for much. And the thing is, the comms, I don't know if they were late, but by the time it was acknowledged that it slipped, like Wonderful comes back. Сен айтқан анық, Wonderful мен қытыдан адам келіп қояма деп қорған жүр. Екі жақты қарап. And at that point, that's kind of the reaction that Eternal Fire were wanting out of that scenario. I also just think the way that Xantares, he doesn't even full flank B, he kills bit from. Лайк бас бірікке шығарайық, дұрыс айтасың я. Лайк басайық. Бірікке шықса, бізге осы дұрыс. Right IP for Xantares, all of the advantage, all of the reason to believe in this Eternal Fire dream run because they have brought this back from 9-5 and they have put Navi's money in the dirt. And a point of concern that we do have to highlight was Bizim minus'u tamamlaşı evet Xantares. Türkçe үшін шанс өте көп сияқты осы Анубис картасын біз террористерге өте қолайлы карта ретінде білеміз. Есеп 9-9, мидте блоксик шықты, Wonderful мидта ойнай ма? Жоқ, меніңше Wonderful биде ойнап жатқан сияқты. The team we've been saying are playing the best Counter-Strike in the world with some of the hardest hitters. Айтжат коннектордан кірмекші, бірақ Wonderful бізде. Бимейнде ашық ойнап жүр, неге ашылдың сен? Викаде сені фирм жүйірді ғой, Wonderful. Біткеніңде. TikTok'та Қарғабаев деген аккаунтта эфирі жүріп жатыр. Солай емес пе? Қарғабаев деген аккаунтта. Так, қазір мен қарап жүрейін. Я Қарғабаев деген аккаунт.
Аргабай ФВ деген аккаунт екен. Тамаша. Оқылик, сіз неге террорист болып шештіңіз? Құдайға шүкір басында кірді дейтін бар. Коннектордан рампаны қарап тұр, бірақ Викадия бөлмейінен кірем екен. Тұрған білет. Resulting in what could be Navi stealing a tenth on just a half buy around the save. Викадияны өлтіретін сияқты ғой. Көрді бірақ дұрыс атпады. Түріктердің 3 ойыншысы бейбенге дайындалып бұға шыққысы келіп тұр. Бит көрді, артынан диглмен тегізе алмай қалған сәтті көріп біз кезіндегі Никоны симплдата алмай қалған сәтін еске түсірді. Викадия Оксик жалғыз өзі 3-1. Қолда АВП. Шақын жері жел коннектор болмады. Соша есеп 10-9. Нави командасы бір болса да алға шықты. Нави. Болмаса интересің. Нави Нормально. Шыға көреміз. Бермейміз деп отыр екінші карттан. Кейбірін көп екен көріп отырмыз мінекей. Мына жерде кейінбен негізі АВП-мен жақсы ойнады. Бұл болса да қолына АВП дөп түскенде. I mean, credit where it is due. Irma is pulling Navi, kicking and screaming throughout this game. Bit. That's not like him, is it? No, it's not like him at all. On the tops. Yeah, just say his name. Y'all saw it. Uncharacteristic for sure. Oh dear. There's no Митқа раскеттер мұнда. Сантар Смитті бір өтірде ойлайды, бірақ ешкім тұрған жоқ. Бізде камерада жүрген бұл қашет, я камерада жүрген. Митті ешкім ойнап жатқан жоқ, авионшылардан ондай фулмен. Еме хиби сайтында. Сізде қанша адам отыр, Еке? Менде 2 адам отыр. 2? Ой. Солы. Ютубпен ауысып кеттік қой сен. Ютубпен ауысып кеттік қой. Біз көреміз. ұстап алды. Сұрауды тағы түріктер алып тегестіреді шамасы. Викадия кіріп кетті смоктың арасына. Не істеді? Смоктың арасына алып тастады Викадияны. Воксик болса рампада. Дықылметтен біреу беретінін сезгендей, бірақ Амайнен көрді. Тегізетін жерде мейджор. Беріп тастады Каликс. Миттан жаймен көру керек. Көрдің, екіншісін күтті Каликс. План құрылды 6 секунд қалғанда. Асайтына. Име мен Алексей Би. Алексей Байле жайлы инфо жоқ болу керек. Оқымау керек. Фоксикті оқыды. Име жалғыз емен істейді. Клатч болма, шебір. Ендеше темпл арқылы бисайтында сел жасаған дұрыс. Акал тіпті жақсы. Есеп 10-10 болды. Мінекей достар. Асайтында планттық жарылғаннан кейін. Бум. Тамаша Воксик. Мына жерде Wonderful білмеймін неге тегізе алмай қалды екен. Секілде абымен онда өте қиын. Өзде шынданып жатыр мінекей көріп отырсыздар. Блейд командасына түсіндіріп жатыр. Ашуланбаңдар. Бәрін қолғандар. Тең. Бізде шанс бар. Ашулансаңдар. Бұға белгілі команда жеңіліске ұшырайды деген сияқты әңгімелерді айтып жатыр ғой шамасы. I mean, at the end of the day, you can say that you saw maybe this coming. You can say that Eternal Fire, their map pool is really solid. Their players are playing well. You could say there was an upset potential. All of those things are true.
Navi is still heavy favorites at the end of the day. And how do you frame the trap card of Ancient next? Remember, coming into this veto, Eternal Fire got rid of Mirage. They left Ancient in the pool. Ал есеп онда 10. Navi would say, hey, pick it first. See what this is all Түріктер about. теңестірді қайтадан есепті. И механиктерде ойнап жатыр. Түрік ойыншылары мидтен кірмекші ау деймін. Осыған дейін мидке қанша раскиттер берді, ешкім шықпаған соң мидтен Нави ойыншылары ойнамай жатқан сезгендей. Жел болса, мидті тек камерадан жаудастырды. Мейджор күн жағына коннектормен ойнауда су арқылы мінекей Wonderful қателеспеу керек. Стамызесе өзін жегіде жейтін сияқты балақай. Сантарис мінекей бәрін білгендей мидта ешкім жоқ екен. Камераны жауып бейсайтына өтуі мүмкін. Жел хайемен смок жарып өтіп атуы да мүмкін. Рамыз мінекей мейджор. Олик берді. Осы жерде авике түсуі мүмкін. Мейджор коннектор жулатып асайтына дайындалып атқан секілді. Сантарис өткені мидтен кірді ма? Шығарыл. Сантаристі көрдіңіздер, жаңағына мидте жүрген еді, уже амайындан бірақ шықты. Осы жерде битке дұрыстап ойнау керек енді. Гадия камерадан кірді. Тамаша, минус жел. Битті де өлдірді мінекей. Бомбаның құрылығына 12 секунд қалды. Плент құрылды асайтына қайтадан. Осылайша 2-4 қалды. Түріктер тек Алексей Би мінекей көзін шұқып өзін егідей жеп отқан сәті. Түрік фандар мінекей аркадаштар айқайлап түріктерге қолдау білдіріп жатқан сәтін барлығымызға ұсынуда. Режиссерлар Блейд не болғанын түсінбей командаластарына әрі-бері қарап не айтам дегендей. Сейф Нави үшін, Eternal Fire үшін раунд алу, есеп онда 1. Алға түріктер шықты ағайын. Есеп карта бойынша 2-0 бола ма қалай? Өздеріңіз кірге жаза кетіңіздер. Лайк басыңыздар, эфирді қолдаңыздар. Рекке шайық. Нави ойыншылары шамалы есеңгіріп қалды десек. Дұрыс айтамыз. 11. Бұл карта жеңсе өте қиын болады. Eternal Fire үшін бір ғана карта. Жеңіске жетсе мүмкіндігі көбейеді. Тамаша Wonderful. Сантарис минус болды. Wonderful. Тағы бір минус беру керек. Смолғы артынан Алекс көріп отырмыз. Сенде неше адам отыр? 26 адам, 30 адам, 26 адам болып өзгеріп отырған жайы бар. TikTok па, YouTube па? YouTube. Так. Бізде 6 адам. Поинтқа Eternal Fire командасын негізі шығып кететін секілді болып көрініп еді. Өртке шығалып тұр. Нави командасы Амашылдармен қорғанып тастаймыз дейді ғой. Иә. Өлі. Жалғыз ойыншы қалды. Оксик 14 қытымен 3-1 клатч ала ала ма? Тамаша 2 ойыншы қалды. Wonderful өз сияқты Абапер. Бұнау не істеді? Оксигін солақай бала ғой бұл. Сол мышканы сол қолмен ұстайды. Қой? Иә, бұл мышканы сол қолмен ұстайды. Масқара. Сондық бір жетесіз өтін бұндай ақпарат. Қара. 1-2 клатч жетті. Wonderful. Иә, екеуде Абапер. Плент. Easy. Easy деп ағасында да естіп қойып easy деп жатыр маған. 11 болып тұр ғой. Иә. 11. Керемет ойын кәдімгі бір басып келе жатыр. Таза финал.
feel like they won. That's what I'll say. They Сол won't тіресіп ойнау деген кәдімгі they're the Navi that were керемет walking through the bracket up until this point. керемет команда болып тұр ғой бұл да. Файр мінекей білмейінғай файр беріп жатқан сәтін көрдік. Мінекей. Let's go! Навидің Team Speed'ін жаттық. Кәдімгі бір-біріне қолдау көрсетіп жатқанын көрсетті. Wonderfulға қателеспеу керек тағы да. Тамаша! -2, -3, -4. Име красавчик! Жалғыз Каликс қалды. Тамаша! Маппойнтқа Нави шыққалы тұр, достар. Айдос аға, сіз сәл озып кетіп жатсыз біздің эфирді. Қойш? Бір правил басып, 1 секундқа ұстап қалдыңыз. Болды. Ең даусым әлі ютубқа шығып тұрмасын да? Иә, ютубта да сіз жүргізіп жатсыз. Базар жоқ. Мінекей есеп теңесті 11-11, екінші карта расымен бір допуй болатын сияқты ма, қалай? Иә. Име красавчик әдем ойнады осы жерде. -3 жасады ма? Маппойнтқа шықты. Нави командасы командасы қолдау берді. Сол осы жаққа кетіп қалғаным дейді. Дәулет жазып отыр. Тамаша, име бір зажимен кәдімгі екеуін бимейннен өлтірді, және де соңғысын иттен өлтірді мінекей. Лайк басайық достар, эфирді лекке шығарайық, адам санын көбейтейік. Тиктоктан қайттан. Өзіміздің аккаунтты тексеріп отырсыз ба? Тикток аккаунтта. Тексеріп қой, операция орындалып барлығы жақсы болса, өзіміздің аккаунтпен кіретін боламыз. Әзірге эфирді беріп жатқан, аккаунт беріп жатқан жігіттерге алғысымыз шексіз. Осындай қазақша контентті қолдап мінекей. Мидтан, түрік ойыншылар мидтан тек наймен кіретін сияқты, бір ғана АК ойнап жатыр. Боксикте қалғандарында Тек9, Мактен, Галил. Осылайша онды фултта өлтіруге қажет түріктер үшін тамаша бірге кірді. 4-3 қалды. Рейл, тамаша жылғы жоқ дейді бірақ. Шыңдау дейм осы карта Нави. Отқа күйсе де име болына перті сайтан Викадия. Өлі, не істеп жатыр ма бола? Каликс бірқтімен дымда стермайтын анық қосайша Нави жыфандарды құттықтай берсек болады. Тамаша, камбек деп осылай. Көргендер ғылманда, көрмегендер ғылманда. Тиктоктың қайды екен, бала тілі Балтика айтып отыр мінекей. Үлкейтші брат дейді. Үлкейтші банға кетіп қоймаймыз ба? Тағы? Екінші карта бітті осыменен. Үшінші картаны үлкейтші өрейін ба достар? Күтеміз енді. Жоқ, болды ғой, не деп үлкейтесін? Иә, бірақ. Енді... Тамаша, камбек деп айтуға тұрарлық. Бір-біріне поддержка беріп. Навилықтар керемет ойын көрсетті. Үшін жаралған екен тағы бір дәлетті. Тағы ютубқа кетіп қалмайық, үлкейтпе дейді бала тілі Балтика. Я зорға аккаунтта отқанда өзі. Үлкейтудің қажеті жоқ ау негізі. Осылай көріп шықсақ та. Бірге тамаша. Име негізі. Үшінші карта бітем дегенше. Иә, шамалы хайлайттарды көре тұрайық қазір. Керемет хайлайттарды көріп тастайық. Үшінші карта бізде Ancient картасы. Ancient'ті келесі бір 15 минуттан кейін көретін боламыз. Әзірге осы матчтың хайлайттары. Иә. Реклама жасап отырыңыз дейді. Реклама жасап отырыңыз. Рекламанттандай не деп қырлап қосып қоя берші. Толық экранға емес, жартылай ғана. Иә, қазір. Аяқты. Ninja his cop. He's so fucking lucky. What the fuck? Alexi, Nice fucking round. Take forward. Easy master, nice, good job. Здесь фанга у меня.
Mid and A. Thank you. Nice idea, bro. Fucking nice. Nice. Can I have drop? Yes, take. He broke. Pillar. Pillar and default. Pillar and coasters. Coasters speaking. Jungle. Guys, I had 3 kills to be honest. What the fuck? How is he not dead? I did 99 in 4. Did you get blind usually? I think 3. Second beyond. 1v3. Not out yet. Inside, smoke. Dead. I'm blind. Inside, below me. Let him come out. Yep. I'm holding. I got a peek. Come out. Yeah, still alive. Nice! Nice, Miha. Great fucking round. Miha, you're the fucking best, bro. Keep it up. Yes. On side. Coming to, bro. Nice, Nigga. Super fucking important. Guys, let's go! Keep believing. Nice, let's go. Peek. Alex. Third. Nice, boys! Miha. Could have triple line up. You deserve it, bro. Well, if there's one thing we know for certain, it's that you can't spell impact without EMA. And in this case, that proves to be true as well. Big map. He really needed it there, right? That performance is what got Navi across the line. There's no doubt about it. Lexi early on the T side, getting space in middle, that was the difference maker. But then it felt like they were behind the 8 ball for the rest of the game. And I swear to God, if Calix got a triple collat, right, at that final round, it looked possible. I was like, oh my God. Especially after everything we'd seen during that map, because it sounded like you were actually getting some utility lineup, like some nice Molotov lineups for your future games. Oh, yeah. No, I loved everything I was seeing right there. I didn't love it for Bit. Like, I'll be honest, he had one of those games where nothing would go right. And we all know what those games feel like. Every peek he took, it just didn't feel Every timing you were involved in, it would all just went the other way. Even on the flank, you get there and you're like, this is my chance. And then it still goes wrong. So it was a little bit of a rough game for Bit, which is unusual. I think still fair to say that more things went wrong for Eternal Fire in this one. I mean, there was a 4v2 in there. True. In the second round where you could get the full reset on Navi. There was a 4v1 that we just saw where Ima clutched, right? There was 2 rounds lost to like a half buy with a saved op and a saved M4. I mean, how was this game 13-11 with all of that? Yes, lost both pistols is beyond me. Yeah, it's kind of wild that game was so close, right? And I think that the fact that EF showed that fight. Так, достар, неше минут үзілсек. Мен негізі 13 минуттан кейін басталды матч. Келесі карта. 3-ші карта көретін боламыз. Қымтатына бәрімізге қызық. Уағалейкумассалам, Рахман. Қош келдіңдер. Бізбен бірге болыңыздар. 13 минуттан кейін келесі картаны көретін боламыз. Лайк басайық. Бала тілеп қалдық дұрыс айтып. Лайк басып отырыңыздар. Сізге I know, he's filthy, isn't he? Like seeing him delete people, you know, whether it's swinging or just holding, even in CS2 is just. Yeah, he's fast, man. Like, I don't know, he's still got plenty of that Xantar's peak left in him. I mean, wonderful, and Woxic's still there as well. I don't know, I am super impressed. I thought in the first half, Chad, to your point, when I saw Alexi getting that space in middle, like 3 rounds straight in the flight tour, I was like, this game's over. Like, because they struggled with that on Nuke as well. They struggled when Navi took space, slowed it down, and let the lurkers kind of activate, and that's the same kind of vibe. But it's a little bit strange that with that in mind, you know, they were still stressed on TeamSpeak, right? And in comms and unhappy, and Alexi with doing that on mid felt like that everyone else was lost and didn't know what they were doing or what they were supposed to do at the very least. And that's some of the pressure that comes from being the favorite and playing an underdog, right? And things not really going your way, but I think for any team that's been in this position, the crucial thing is when you're not playing your own game, when you are messing things up, to still be able to grind out a win. And that's what Navi was capable of doing here, because I think if they go down 0-2, they don't win this final. Yeah, I think, right, one of the things that we use when we're talking about these type of games is like pressured or stressed, right? And then you kind of want to extrapolate why that is. So you're the favorite in this matchup. You come into that knowing that you're one of the best teams in the world and you're losing rounds, or rounds are being more labored, or you're being challenged for them more than you feel you should. And if comms aren't perfectly there, then you're stressing about, hey, this guy's not delivering what he should, and you're kind of
putting a bit more emphasis on things that normally should come as second nature. And then everything, you're more tense, right? And because you're more tense, maybe you're having reactions that you shouldn't, whether that's in-game or verbally, and then maybe you're not making the normal plays that you should, and you're seeing that. I wouldn't say they're nervous, but I think pressured and stressed. There are errors, right? Like there are errors that have been made. For sure, on both sides of the server, and I think for different reasons. But I also like the fact that Eternal Fire aren't like boxing up and going, oh no, you know, we're under the big lights. Like they're still punching, they're still looking for fights, still going for swings. It's some good Counter-Strike so far. And they showed good mental fortitude within the map, just sort of after some of those rounds, still being able to bounce back, still being very competitive, being calm in the way they approached the rounds as well. But, you know, now after the map is over, you're going to need to show even more of that, right? Just being able to reset mentally, because what's coming up is not going to be a lot of fun for you. That's curious now, right? Ancient. It's a weird conversation, isn't it? But you left it in, right? Because either you felt that scared of Mirage, or you thought that, maybe both, you thought that you can now surprise them on Ancient. I think it's still super cool from the Eternal Fire perspective. I'm more intrigued of it from the Navi perspective. I think it messed with Navi's head in the veto. That's why, because I was like, why don't you just pick it first? Because I know you don't like really know what you're walking into to a certain extent, but you've also got they have like an 80 or 80%, like they have a huge win rate on them. You don't do, the mission here for Eternal Fire isn't, oh, we're going to lose Mirage, but we have a chance on Ancient. It was mess up the order of their pick stage, right? Okay. And sort of, okay, what do we think they'll pick if we ban Mirage? And it's not Ancient in the first round. Maybe it's something like a Nuke, and we feel good there. And then you can take Nuke, you can take Anubis. After that, you're playing with house money. So I think that was the strategy from Eternal Fire, and it almost worked immediately, but you know, they're still not out of this final whatsoever. That is very much the case, and we are still also well into this final itself. 4 maps at least. Minimum 4 maps, which also sets us up for Ancient, right? Indeed. Hey Mac, what's going on with Ancient? Yeah, you guys want to hear about Ancient? You want to know a little bit about Eternal Fire's Ancient? Well, fortunately, they've played it once in the last 3 months, so we have some reference material. That's not a lot. Last time they won it was actually 11 and a half months ago at an online qual, and they've changed up positions since then when they played it against Mongols. That last affair against Mongols was 13-8. They lost it. It was quite unfortunate. But we at least know the positions of all these individuals. So let's talk about Woxic first. He's usually the A-site anchor, unless he doesn't want to be. If he's got a rifle, he's going to be playing back here towards Temple, or maybe even more aggressive in towards A main. But when he's got the AWP, right here, right on this corner just there, looking straight into A main, cutting off everything. So some rounds, he'll also roam over to B if they have particular setups going on, but for the majority of the time, he's an A main He's a mobile opper. He gets to do what he wants. Yeah, that's it, man. He's fast. He's hitting everything today, so I'm sure he can keep doing what he wants. Who's holding mid, Mac? Who's holding mid? We got Xantara as the mid man. He's usually here at red. If they're trying to get a little aggressive, you'll see him down at the pocket, maybe towards a little bit of donut action. But for the most part, you've got Wakadia, who is this A rotator. He'll take over A if Woxic's doing his thing at B. So these are the left side, the A-ish guys for Eternal Fire. Hey, credit where credit's due, because Wakadia's having a hell of a day. Yeah, he had a good shot on Anubis. And yesterday, but looking at this, Mac, I think I'm probably going B if I'm Navi. Yeah, at the moment you probably are. And Major is going to be doing similar things to Alexi B, where he's going to be sitting in the cave for a lot of the time over towards B. And then the solid anchor is going to be Calix, who will be playing over towards long, on site, depending on whatever setup they're running. So that's the CT positions. And I did have a quick peek at their T positions as well. But the thing is, there's not much mid-action going on the T side. For the most part, you know, some spawns, like once or twice a half, they might try to pop out mid, but everything else, they were going for lane control without even throwing mollies towards heaven, which is a bit of an issue in itself, right? Because you really need to be mollying that if you want the lane control. Or Navi, I was looking at their setups as well. They're just going to completely dominate you. They're going to crunch into lane, and if you don't have, you know, the riflers hitting their shots, there's going to be issues. I feel like their setup, like I would adjust it if I was them. Like I would have Xantaras in the position of Calix. I would have Wakadia as the main mid guy. I would have Calix as the A guy. Look, I'm not telling Eternal Fire what to do. Well, I'm just saying you with could them. be. Who knows behind you can tell them. Who knows if this end up if these are their positions coming into this it could map, change. It could right? change. It's usually their band. They played it at one time. For this one, perhaps the approach is just we're going to switch positions on CT side, on T side as well. Try to confuse Navi as much as possible because they're a default heavy team. They're going to play off of the names. Did we kill the A guy, the B guy? That's what you react off of. So if Eternal Fire can do something like that, maybe they can play with Navi's heads. You have to imagine that they've
hardcore counter stratted. If you're gonna float this, you have to imagine they have hardcore come up with a game plan. Yeah, good luck. Yeah, good luck. The T side will be really interesting to see what they bring out. Well, we talked about positions. Yes. I think we do that, and I think we hear it from the Navi side. We know where they're going to be playing. Thank you very much, Matt. Boys. Let's get the position kings going with Mr. JL. On Ancient, I've played A side, Cave, and now I play B side. When I joined Navi, I switched to B side because we decided that it's better for Alexi, the Ingo leader, to be in Cave because it's a util heavy position, and on B side you just basically shoot your enemies, and that's about it. Ancient B side is dangerous because the T's have an advantageous positions to take fights with you. If you don't block it or counter the T's, they're just gonna come up and shoot you in the head because they have a lot of advantage there. Very hard to get away with not a rifle. So if you have an MP9, you either have to push or basically hide on site or have a combo with your teammate. The T's feel very confident playing there. And whenever they go up to ramp, I kind of expect them to go up ramp and try to take fights with me. And that's where I succeed because I either call a teammate to help me or I just plainly out-aim them. Hardest is keeping control of it because to have control or have information, you need to either take control of the whole highway, like the whole banana situation, or you need to constantly counter it with your teammate like a flash or smoke them off because at any given point they can just come up and take fights with you. It's quite hard to deal with. If you play T side and you go towards the B side, there's a lot of positions you can take and just take fights because the CT doesn't feel comfortable. Of course, if there are two, then you can still kill them both, but it's not as easy. And on CT side is to fear ramp, but also be ready to fight it. Don't fear it so much that you let them go on site because then you're in disadvantage again. Major semi-final in Paris against G2, I had a deagle, and as much as it is dangerous for me to be there, it's also dangerous for them. And I killed Free with Deagle, I picked up their AK, I killed Booksy, and then Hunter in the end. It's actually one of my best memories of all time, and yeah, Nico knew the advantage he has in that ramp position, but there's not much you can do if you get headshotted. I don't think I've learned from anyone, but I feel like Nico plays it really well. It's always fun to play against him because he also plays that position on T side and CT side, so whenever we play against G2, we always play face to face. This is fun, it's a challenge. Think you've seen it all? With FACEIT Watch's Point of View Selector, you can experience the game from any pro's perspective. Use the multi-view feature and customize the stream with up to 4 angles. Control what points you see